Қайырлы күн достар, бүгін сіздерге ақша туралы айтатын боламын. Негізі канал ақша туралы болғандықтан лайк басып комментарий жазуды ұмытпаңыз. Негізі ақша табу дегеніміз ол оңай. Негізі біздің санамызға басқа ақпаратта берілгендіктен ақша табуды қиын деп ойлап қалғанбыз. Негізі ақша табудың миллионер болудың бірақ жолы бар, ол масштабталатын жолы немесе масштабталмайтын. Ол масштабты деген, мысалы үшін бір видеоны миллион адам көрсе, сізге миллион теңге қалтаңызда бар деген сөз. Ал масштабталмайтын жұмыс ол, мысалы үшін официант деген бір уақытта бір-ақ адамға қызмет жасайды, немесе екі-ақ адамға қызмет жасайды, соны екі адамның ғана ақшасын алады. Сондықтан ләжі болса үлкен ақшалар келу үшін Facebook сияқты әлеуметтік желілер миллиард адамдар көретін видео түсіру, Wildberries, маркетплейстер арқылы ақша тапса болады. Немесе YouTubeға видео салу арқылы да сіз миллиондап ақша таба аласыз. Неге? Себебі оны бір адам емес, бір мезетте салынған видеоңызды миллион адам көру арқылы сіз де миллионер атана аласыз. Ал егерде бір жұмыста бір айлықпен жұмыс істейтін болсаңыз, тек қана бір адамның ақшасын ғана ала аласыз. Мұғалімдер 30 адамға сабақ бере ме, 30 адамның ғана ақшасын алады. Сондықтан өмірде тек қана бір жұмыспен тұру деген ол дұрыс емес. Өмірде қолмен жасалса, ол азғантай ақша алып келеді. Ал егерде инвестиция, акция алатын болсаңыз, ол масштабты өте үлкен ақшаңыз сап қоясыз, ол инвестиция деген какой-то бір бөлігін беріп тұрады. Егер канал ұнаса, лайк басып комментарий жазуды ұмытпаңыз. Пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламын. Ақша туралы көп информация білгіңіз келсе, каналға тіркеліңіз.